Хей, МКП қауымсыздармен бірге мен, Макс. Пацаны, қалдарыңыз қалай? Пацаны, бүгін бізде матчес, ой, Крысик челлендж дегенім, иә, пацаны, бұл если что озвучка. Короче, осы видеода мен дұрыс тырысқан жоқпын и скилл онша көрсете алмадым. Енді, пацаны, кешіріңіздер, осы видео говно болса, енді келесі видео нормально шығаруға тырысатын боламын. Ал біз көп сөйлемей, өзіміздің видеомызды бастаймыз. Кеттік, го де. Мінекей, пацаны, біз өзіміздің каткамыз басталды, иә. Пацаны, мен айтып қойғандай, бұл озвучка, иә. Ну, пацаны, маған көмектескен Леникске көп рахмет айтамын. Осы видеоны, Леникс, көріп отырсаң, саған көп көп рахмет көмектескен еді, иә. Пацаны, енді мен деген үш серверде ойнаған едім и кішкене менде пинг болды, иә. Пацаны, енді мен деген осы видеоны қарап, лайк басып отырыңыздар, қолдап. Енді видео қысқаша болды, но сонда да кішкене скилл көрсеттім, но дұрыс көрсете алмадым, иә. Осында кішкене күлдім, даже жындандым деуге де болады. Қазір осы кезде Ленгіз құлап қалады, қараңыздар, тупо құлап қалады хд, иә. Пацаны, мен бұл каткаларды хотя бы бір килл жасадым, соны сала салдым деген, иә. Міне, ұрамыз, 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 ұрамыз и болды, өлтірсек да, минус бір килл да. Киімді киіп аламыз да. Пацаны, кішкене бредикс маған кішкене говно болды. Говно дегенде, крестикпен ойнау қиын болды маған и кішкене скилл түсіп кетті, потому что мен көп ойнаған жоқпын, иә. Енді біз деген тағы да ойнап, басқа каткада баса берейік, иә. Міне, пацаны, біз енді Гринвикстің скайбасында ойнап жатырмын, ой, ойнап жатырмыз, иә. Ол кезде енді бұлда да онша скилл көрсете алмадым, но сонда да почти победа алған едім, но бірақ какие-то критиктің кесірінен мен победа ала алмадым, иә. Но бірақ осы каткіде негізінде мен скилл көрсете алдым, иә. Крестикпен ойнау деген негізінде қиындау кішкене, иә. Плюс кнопкамен ойнап там ұру деген қиын болады, иә. Қысқасы солай. Бұл, пацаны, рпны, короче, Денфидің Трипс дей ма, сол каналында алуға болады, иә. Мына қараңыздар, темный болып қалды, мен оны өлтіре салған едім, иә. Тупо рисовать ете салдым деуге де болады, иә. Иә, пацаны, енді қазір біз центрге баратын боламыз, иә. Мен бұнда, по моему, екі ма, сондай килл жасаған едім, иә. Пацаны, мен айтпақшы, сіздерге айтарым, 150 подписчикке көп көп рахмет айтамын және де каждый видеома 35 лайктан и 100 просмотр жинап беріп жатсыздар, иә. Пацаны, мен көп мотивация аламын. Осы мотивацияның арқасында мен 2 аптада жеті видео шығарған едім, иә. Мен енді аптасына үш төрт видео шығаруға тырысатын боламын, иә. Мен енді осы қалпыммен МКП-ні дамытамын деп ойдамын, иә. Мен енді МКПшілерден пиар алдым, иә, кішкене дамып бастап отырмын, иә. Пацаны, қазір деген біз деген осы пацанды өлтіреміз, но бірақ біз ұтылып қаламыз, иә. Менде темнота болып қалды и мен деген, короче, не болып қалды, мен өліп тастады, иә. Енді мен дуэлс ойнап бастадым, иә, пацаны. Дуэлсті енді ұтқан едім, но пингтің арқасында ұттым, иә. Менде осы неде пинговать еткен еді, иә. Пацаны, мен жай еле сөйлеп жатсам, мен деген просто түнде сөйлеп жатырмын солай. Енді түнде сөйлеп жатырмын солай, пацаны. Так, так, біз қазір жемчуг краймен секіреміз и бұл пацанды өлтіретін боламыз, иә. Пацаны, бұл, по моему, автоклик. Ал енді сіздермен болған мен, Макс. Пацаны, давайте лайк басып, қолдау отырыңыздар. Пока пока, чао. Lollipop, yeah. La la.